Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Айгерім. Өте оңай әрі тез дайындалатын печенье дайындайтын боламыз. Ол үшін алдымен пешімізді 180 градуста қыздырып алайық. Өйткені біздің печеньеміз тез дайындалады. Алдымен осындай табамызға жұмыртқамызды саламыз, жақсылап миксерлеп аламыз. Оның үстінен май саламыз, қайта миксерлейміз. Қант саламыз, қопсытқыш және ванилин саламыз. Өткіштен өткізіп, ұн қосамыз және қасықтың көмегімен барлығын жақсылап араластырамыз. Сонан соң осындай масса пайда болуы тиіс және жаңағы пышақпен туралған шоколадымызды қосамыз. Осындай ыдысымызды алып, кондитерлік мешокқа саламыз массамызды. Бұл міндетті емес, қасықпен бір қасық салып шықсаңыз да болады табамызға. Маған осылай ыңғайлы болды, сондықтан мен осылай салдым. Міне кондитерлік мешоктың бар жағын қайшымен кестім, осылай салдым қатар-қатарымен және 180 градуста қызып тұрған пешімізге 10-15 минутқа салып аламыз. Міне менің печеньелерім дайын болды, өте нәзік әрі дәмді болып шығады. Баршаңызға жасап көруге кеңес беремін. Тез дайындалады. Менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге Айгерім.